Атырауға да бардыңыздар ғой міне. Қаншама көліктері ешқайсы тоқтатқан жоқ. Барлығы жүріп жүр қазір. Сонда не Қазақстанда заң екі түрлі ма? Қазір Қызылорданың гаилері жүргізбей қойды бізді. Өйткені салоннан машина алғымыз келмейді. Кредит алсаң екі есеге қайтарасың ол жақтан. Фархат, мына көрші өзің, мына көлік не болып тұрғанын қарашы, мынау көліктің тұрғанына міне қазір. Мен 2024-те алып келген мына көлікті. Өзі көлікте тұрған сайын өзі несі кете береді ғой, мынау уже күнге күйет басқа қылады. Мынаны мен 24-те алдырттым. 3 миллион ақшаға алдырттым. Қолымда жаңағы ескі көлігімді саттым, одан жаңағы несие алып, осыны алдыртып, енді айдап бір қызығын көрем деп жатқан кезде әкеліп тоқтатты. Ал енді қарашы, мына көліктің бұрын қандай келіп тұрғанда, мынау жаңа көлік қазір жүрмегеннен кейін көліктің де өзі жаймендеп, өзі құны кете бастайды. Ал енді мен бұны осындай көлік біздің Қызылорда аймағында 500 кемі дегенде 500 көлік тұр қазір әркімнің үйінде. Әр қайсында 5-6-ауда 7-8-де баласы бар. Жаңағы әлеуметтік жағдайы келмегендер алған бұны. Осындай қылып. Соның әр қайсының үйінде тұр. Біз соны көрген сайын жалғыз өзімдікіне емес, бүкіл осы Қызылорда аймағындағы тұрған көліктерге менің өзегім өртеніп тұр қазір. Бұл көліктің ішінде кондиционері бар, істейді. Қазіргі жүрген жүріске өте қолайлы. Біздің әлеуметтік жағдайымызға да қолайлы көлік бұл. Жаңағы сырттан келген көліктер. Жүргізбей тастады. Біздің осы қазіргі жағдайымыз тек қана сырттан келген осындай тәуір көліктерді мінуге ғана жарайды осы әлеуметтік жағдайымыз. Бізге барып тоқтатқан кезде барыңдар да аударып алыңдар дейді. Ой, ағайындар, мен 3 миллион ақшаны қайықтан табам аударып алатын. Тұр ана неде Қызылорданың әр көшенің басында жаңадан келіп қойып қойған 7 миллионның жаңағы көбілттері, 8 миллионның чаңгандары тұр. Бірақ несиеге барып алайын десең, ар жағына тағы да 7-8 миллион қосып 5 жылға төлеуің керек. Біз сияқтылар оны қайықтан төлейді. Біреуіміз пенсияда отырмыз 100 мың теңгенің, біреуі айлықта отыр. Әрі кеткенде 150 мың, 200 мыңнан артық таба алмайды. Сонда оны бала шағасын бақпай ма бұл халық? Бізге бірінші сұрайтынымыз мынау, осы автокөліктерге повторный бір рет легализация жасап берсін, дұрыстап мына халыққа қолайлы қылып. Ал оған дейін мына қаламызда жүріп шаруашылықтарымызды істейтін қылып, сондай мүмкіндік беріңіздер. Онсыз болмайды бізде. Халықта ашынады ғой қанша дегенмен. Кеше мына Атырауға да бардыңыздар ғой міне. Қаншама көліктері ешқайсы тоқтатқан жоқ. Барлығы жүріп жүр қазір. Сонда не Қазақстанда заң екі түрлі ма? Бір жерге болады, екінші жерге болмайды. Біздің айыбымыз сонда үйде жатып, заңдың аясында үндемей, осы басшыларды жаңағындай жарайды деп тыңдағанымыз ба сонда? Бізге дұрыс бір жолға қойып беріңіздер. Оған дейін бізге мына көлікті жүретін қылып беріңіздер сіздер. Менің айтатыным осы. Машина осы міне 2023 жап келгем Грузиядан. Сол осы Қызылордаға келгенше 4 миллион 200 мың ақша болды. Растаможкамен ба? Растаможкасымен бәрімен бірге. Қазір таңда машина тұр, жүріп атқан жоқпыз. Алдында Атырау сияқты жүргенбіз. Милициялар қазір Қызылорданың гаилері жүргізбей қойды бізді. 3 рет штрафқа түстім, сотқа бар. Одан кейін жүргізбей қойды. Қазақ қылып аударып ал деп айтып жатыр. Бірақ біздің ондай возможность жоқ оны төлейтін. Ол қазір утиль первичкасының ақшасы 3 миллион 300 мың теңге болады. Біздің осы қара халықта ондай возможность жоқ. Өзіміз көп балалы әкемін мен өзім. Сосын айтайын деген құрметті депутаттар, бізге бір осының шешімін шығарып берсеңдер, легализация жасап па, көмектесіп, осыны жүретіндей қылып. Өйткені салоннан машина алғымыз келмейді, салонда бәрі қымбат. Кредит алсаң екі есеге қайтарасың ол жақтан. Қазір Атырауда енді рұқсат берді ғой, енді жүріп Атырау. Астананың ішкі істер министрі рұқсат берді. Бізге де естіп. Хотя уақытпен жүретін қылып возможность берсе екен. Осындай өтініш сіздерге.